Ал Австриядан соң елбасы тұңғыш рет Чехия республикасына ресми сапармен барады. Ондағы басты мақсат Еуропа одағы мен Орталық Азия арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайту. Белгілі чех кәсіпкерлері, саясаткерлер және ғалымдар Қазақстанның инвестициялық әлеуетін жоғары бағалап отыр. Екі ел әріптестігінің басты салалары туралы Динара Болатбекқызы әңгімелейді. Резиденцияның Прага тарихында алар орны ерекше. Кезінде бұл зәулім сарайды чех корольдері, Рим императорлары мен Чехословакия президенттері мекен еткен. Бүгінде Чехия геосаяси сипаты жөнінен Еуропаның орталығында өзіндік орны бар мемлекет ретінде мойындалады. 10 миллионнан астам халқы бар шағын елмен Қазақстан бірнеше салаларда тығыз байланыста. Әсіресе инвестициялық және сауда-экономикалық ынтымақтастыққа басымдық берілген. 2009 жылы Қазақстан Чехияның негізгі 12 әлеуеті зор сауда серіктестігінің тізіміне енді. Чех үкіметі бұл шешімді сыртқы сауда бағытын біртіндеп шығыс нарықтарына бұру мақсатында қабылдады. Себебі батыстың әлеуеті нашарлап барады. Біздің ел Қазақстанда өз өнімдерін сату үшін Орталық Азиядағы келешегі зор, бірден бір нарық ретінде таниды. Қазақстанда чех капиталы бар 76 кәсіпорын және 20 чехиялық фирма өкілдіктері тіркелген. Қазақстаннан Чехияға мұнай саласы, химия өнеркәсібінің өнімдері, сары фосфор және металдар жеткізіледі. Ал біздің елге Чехиядан құрал жабдықтар, дәрі-дәрмек, жиһаз, әйнек өнімдері импортталады. Соңғы 18 жылдың ішінде Чехия Қазақстанға 220 миллион доллар инвестиция құйды. Ірі чех банктер серіктестікті одан әрі дамытуға мүдделі. Біз өз тарапымыздан Қазақстанға 15 жылға дейін ұзақ мерзімді несие беруді ұсынып отырмыз. Сондай-ақ электростанция және басқа да қомақты қаржыландыруды талап ететін ауқымды жобаларды қолдауға, инвестиция тартуға дайынбыз. Екі елдің денсаулық сақтау саласындағы ынтымағы да қарқынды дамып келеді. Лайнет компаниясы Алматы қаласындағы жедел жәрдем ауруханасына медициналық құрал жабдықтар әкелсе, Пюро Клима компаниясы Маңғыстау облысында мемлекеттік клиника салмақ. Елбасының Чехияға сапары аясында Прагада қазақ-чех бизнес-форумы өтеді. Бұл форумның екі жақты серіктестікті нығайтуда маңызы зор, дейді чех іскерлерінің бірі Павел Немец. Осы мақсатта біз Маңғыстау облысының ресми өкілдерімен алғашқы келіссөздерді жүргіздік. Тіпті клиниканың орналасатын жері де айқындалды. Енді бизнес-форумда қазақ тарапымен алғашқы құжаттарға қол қойып, құрылыс жұмысын бастап та кетпекпіз. Мемлекет басшысының Чехияға тұңғыш ресми сапары екі елдің саяси, мәдени және экономикалық әріптестігіне жаңа серпін берері сөзсіз. Сапары барысында елбасы Чехия президенті Вацлав Клауспен, премьер-министр Петр Нечеспен кездесті. Мөлдір Нұрман, Динара Болатбекқызы, Айдын Нұрғалиев, Бекбол Қожамқұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Чехияда.